Бізге ренжімесін, Нұрсұлтан Назарбаев ел арасына сырттан іріткі салатындарға осылай деп ескерту жасады. Елбасының айтуынша, қазір әлеуметтік желіні жақсы пайдаланатын арандатушылар көбейген. Осы тұста тұңғыш президент азаматтарды қақтығысқа шақыратындарға қарсы қатаң шаралар қолданылатын баса айтты. Қазақстан Халқы Ассамблеясының кезекті жиында тағы қандай мәселе көтерілген әріптесім Арай Сүгірбай айтсын. Арай, назарымыз сенде. Ярустам, 25 жыл бойы ассамблеяны басқарған Нұрсұлтан Назарбаев бүгін қызметінен кетті. Мұндай маңызды шешімді қабылдау елбасыға оңайға соқпапты. Ассамблеяның жүгі енді президент Қасым Жомарт Тоқаевқа жүктеліп отыр. Заңға сәйкес маған Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы лауазымын өмір бойы атқару құқығы берілген. Мен әрдайым сіздермен біргемін және одан бас тартпаймын. Құзыреттің біразы мемлекет басшысына жүктеледі. Яғни барлық мәселеге бір адам жауапты болуы тиіс. Сондықтан мен ассамблеяны басқару құқығымды президент Қасым Жомарт Тоқаевқа беру туралы шешім қабылдадым. Ал президент сенім білдірген үшін елбасына алғысын айтып, осы институттың құрметті төрағасы болып қалуын ұсынды. Өз кезеңде Нұрсұлтан Назарбаев жүктелген жаңа міндетті қуана қабылдады. Ассамблеядағы шаруаларды бірлесе атқаруға дайын екендігінде айтты. Саясат пен экономикада, қоғамдық өмір мен технологиялық дамуда мүлдем жаңа болмыс пайда болуда. Жер шарының түрлі аймақтарында діни қарама-қайшылықтар күшейіп, ксенофобиялық көңіл-күй байқалуда. Әсіресе коронавирус мемлекеттердің әл-ауқаты үшін қауіпті бола түсуде. Әлемдегі геосаяси тұрақсыздық жағдайында Қазақстан айқын беріктік қорына ие. Алмағайып уақытта ел арасында сырттан іріткі салушылар да көбейді. Қаржысымен от көсеп, әлеуметтік желі арқылы арандатушылар да бар. Оларға қатаң шара қолдану қажеттігін айтқан елбасы, өзгенің сөзіне ергенше өзіміздегі азаматтардан үлгі алайық деді. Сондай үлгі боларлық азаматтардың бірі Эвересті бағындырған Мария Әуезова. Екі аяғынан бірде айырылған спорт шеберінің ынтасына Назарбаев сүйсініп алғысын білдірді. Тіпті жеке қабылдап, жан жақты көмек көрсетуге даяр екендігін жеткізді. Көресіз, сіз әлі билейтін күнге жетесіз деп сенімі ұялатты. Мне очень нужны протезы, я надеюсь, я их получу и встану на ноги. Моя мечта осуществится. Онлайн басқосуда бұдан басқа да маңызды эмоцияға толы сәттер көп болды. Оның барлығын тізіп шығу мүмкін емес, уақыт тапшы. Сондықтан ассамблеяның кезекті отырысының толық нұсқасын бүгін 21:30-да Атамекен бизнес телеарнасынан көре аласыздар. Менің бар айтпағым осы. Рустам, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет.